Арма көрермен, бүгін Астанада әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшылары съезі хатшылығының 22-ші отырысы басталды. Оған әлемнің түкпір-түкпірінен түрлі дін өкілдері қатысады. Бәрімізге мәлім, қазір әлемде геосаяси ахуал ушығып кетті. Бұл ретте діннің рөлі, маңызы қандай, ол жөнде бүгін талқылайтын боламыз. Эфирде сұхбат бағдарламасы, студияда мен Жанғанаева Фариза және бүгінгі мәртебелі мейманмен таныстырсам. Исламабад халықаралық ислам университеті исламды зерттеу институтының бас директоры Мухаммед Зия Ульхак. Мистер Мухаммед Ульхак. Ульхак мырза, арнамызға қош келдіңіз. Қазіргі қоғалмалы қоғамда ислам құқығы әлемдегі геосаяси қиындықтарға қалай бейімделеді? Шариғат заңдары, адам құқықтары, гендерлік теңдік немесе климат өзгерісі сияқты мәселелерге бірегей шешім ұсына ала ма? Thank you very much. First of all, I'm grateful to you and your television channel. Арнайы қонақ ретінде шақырғандарыңыз үшін шын жүректен алғысымды білдірем. Бұл мүмкіндіктің мен үшін маңызы ерекше. Бүгін біз қазіргі заманның күрделі мәселелерімен қатар жеке басқа қатысты терең сұрақтарды талқылаймыз. Осындай мәселелердің шешімдерін ғылым мен техниканың, атап айтқанда метадеректердің көмегімен табуға болады. Осы тұста мен кіммін? Мен өмірге не үшін келдім? Менің қоғамдағы рөлім қандай деген сияқты терең сұрақтарды дін арқылы зерттеуіміз қажет. Дін адамның өзін өзі тануына, рухани жолмен өмір сүруге және жеке тұлғаның қоғамдағы рөлін түсінуге мүмкіндік береді. Дін мен ғылым арасындағы диалог арқылы біз адамның өміріндегі мән мен мақсатты ашып, қазіргі қоғамда маңызды рөл атқарылатын сұрақтарға жауап таба аламыз. And Islam is often described as a religion of peace. Исламды әдетте бейбітшілік діні деп атайды. Мұсылман әлемінде де басқа діни қауымдастықтармен қарым-қатынаста да қақтығыс аймақтарындағы бейбітшілік пен келісімді нығайту үшін ислам ілімдері мен құқықтарын қалай пайдалануға болады? Actually, there is a misperception prevailing, unfortunately. Ислам құқықтары мен шариғаттың екі маңызды аспектісін тереңінен зерттеу қажет. Себебі олар адам құқығын зорлық-зомбылықты, гендерлік теңдікті және экология мәселелерін шешуге бағытталған. Шариғат заңның не екенін, адам құқықтары, зорлық-зомбылық, гендерлік теңдік, экология мәселелерін қалай шешуге болатынын анықтайды. Мұсылман қоғамдарындағы қақтығыстар мен шиеленістердің дінмен байланысы туралы пікірлердің көбі теріс болып келеді. Алайда геосаяси жанжал адамзат өмірінің табиғи бөлігі. Оны тек дінмен байланыстырудың орнына оның терең әлеуметтік, экономикалық және саяси себептерін қарастыру керек. Ислам мәдениетінде «Ассаламу алейкум» деп сәлемдесу дәстүрі бар. Бұл бейбітшілік деген мағынаны білдіреді. Бұл сәлемдесу негізінен жай жағдай сұрасу ғана емес, адамның бір-біріне дұға қылуы деп айтуға болады. Осылайша ислам заңы тек қақтығыстарға емес, бейбітшілікке, адам құқықтарын қорғауға және қоғамның тұрақтылығын қамтамасыз етуге бағытталғанын ерекше атап өткен жөн. Исламда бейбітшілік маңызды принцип. Адамдардың бір-біріне құрметпен қарауы, әділдік пен теңдікті сақтауы мұсылмандық құндылықтардың негізі. Зорлық-зомбылықты жою, гендерлік теңдікті қамтамасыз ету және экология мәселелеріне қатысты ислам құқықтары нақты шешімдер мен нұсқаулар береді. Мысалы, гендерлік теңдік мәселесінде ислам әйелдердің құқықтарын қорғауды, олардың қоғамдағы рөлін нығайтуды насихаттайды. Экология тұрғысынан ислам табиғатты қорғауға, ресурстарды дұрыс пайдалануға шақырады. And one of the major challenges facing religious communities. Қазірде діни қауымдастықтың алдында тұрған басты мәселе бұл экстремизм. Осы ретте мынадай сұрақ туындайды. Жас діни көшбасшылар радикализацияға қарсы тұрып, сенімнің бейбіт түсініктерін насихаттауда қандай рөл атқара алады? Okay, this is a wonderful question. You know, our loyalty with the faith is our strength. Мұсылман жастар үшін исламда экстремизм мен радикализмге орын жоқ екенін терең түсіну аса маңызды. Ислам бейбітшілік, даму, гармония және тұрақтылық діні. Ол тарих бойында ұлы өркениеттердің қалыптасуына айтарлықтай ықпал еткен. Шариғат талаптарына негізделген өркениеттер гуманизм мен ғылыми жетістіктерді дамытуда шешуші рөл атқарған. Экстремизм мен радикализмге қарсы тұру ол біздің міндетіміз.
исламның шынайы мәні адамдар арасында бейбітшілік пен өзара түсіністікті нығайтуда. Сонымен қатар біз жастардың білім алуына, ғылыми ізденістерге және шығармашылық жұмыстарға қолдау көрсету арқылы позитивті өзгерістер жасауымыз керек. Исламда білім алуға, ғылым мен мәдениетке деген ынта ерекше маңызға ие. Тек осылайша біз өз дініміздің адамзатқа пайдалы әсерін көрсету арқылы қоғамдағы тұрақтылықты, әділеттілікті және бейбітшілікті қамтамасыз ете аламыз. Жауабыңызға рахмет. Келесі сұрағым, исламды кейбір бұқаралық ақпарат құралдарында және кей саяси топтарда дұрыс түсінбейді. Ислам ғалымдары мен көшбасшылары бұл қате түсініктерге қалай тиімді қарсы тұра алады және жастардың радикалдануын азайту үшін не істеу қажет? You know, Islam is attractive. And there is appeal among the masses towards Islam. Білесіз бе, ислам діні өз табиғатымен, тартымдылығымен, рухани байлығымен ерекшеленетін дін. Дегенмен көптеген мұсылман қоғамдарында экстремистік топтар жастарды өздерінің ықпалдарына тартуда. Олар жиі дін мәтіндерін бұрмалап, Құран мен Суннаны өз мақсаттарына сәйкес түсіндіреді. Сондықтан жастардың діни жетекшілері исламды белсенді түрде насихаттап, жастармен тікелей жұмыс істеу маңызды. Біздің жастарымыз үш өмірлік маңызды аспектілерге назар аудару керек. Бірінші, жақсы мінез құлықты қалыптастыру. Екінші, өз дінін терең зерттеу арқылы білім алуға ұмтылу. Үшіншісі, қажетті дағдыларды дамыту. Осы бағыттарда жұмыс істей отырып, жастар өздерін ғана емес, қоғамды да жақсы жаққа өзгертуге үлес қоса алады. Thank you. As you engage with young Muslims both in academia and сіз академия болсын, жалпы қоғамда болсын, жас мұсылмандармен қарым-қатынас жасайсыз, экстремизм, теңсіздік және конфессияаралық шиеленіс сияқты жаһандық мәселелерді шешу үшін олар ұстануы керек ең маңызды құндылықтар мен принциптер қандай деп ойлайсыз? As I have already mentioned, there are two ways in front of бүгінгі таңда жастардың көз алдында дін, рухани құқықтық идеяларды таратушы және мәдени дәстүрді сақтаушы ретінде жоғары дәрежеге ие болып отыр. Жалпы әлемде өзара түсіністік пен дінаралық татулықты сақтай отырып, мемлекеттілікті нығайту үшін жас ұрпаққа дәстүрлі діндер, олардың рухани құндылықтары, еңбектері, дін ғұламалары жайлы айтылу керек. Адам діни сауаттылығын арттыру арқылы қоғамға, қоршаған ортаға деген көзқарасы қалыптасып, кемелдену құбылысы жүзеге асады. Сондықтан діни сауаттылықтың адам санасының оңды дамуындағы рөлі маңызды болмақ. And my last question is, what role does жауабыңызға рахмет, және менің соңғы қояр сұрағым, исламтану институтындағы жұмысыңызда конфессияаралық диалог қандай рөл атқарады? Мұсылмандар мен басқа дін өкілдері арасындағы мұндай келіссөз өзара түсіністік пен қақтығыстарды шешуге қалай әкелуі мүмкін? This is a wonderful question. Our institute is working in the social reconstruction of Pakistani society. Өте жақсы сұрақ. Біздің институтымыз Пакистан қоғамын және жалпы мұсылман қауымдарын әлеуметтік тұрғыдан қалпына келтіруге белсене ұмтылады. Бұл күш-жігеріміз исламдық дәстүрлерге негізделіп, Пакистан қоғамындағы әлеуметтік қайта құруды басты мақсатымыз ретінде белгілейді. Біз Аманту Биллахи ва Малайкатихе, яғни мен Аллаға, оның періштелеріне, оның кітаптарына, оның пайғамбарларына, қиямет күніне және Құдайдың белгілеріне сенемін деген мағынаны білдіреді. Бұл дініміздің түп негізін көрсетіп, рухани құндылықтарымызды нығайтады. Әртүрлі конфессиялар арасында диалогқа қатысу, пайғамбарымыздың үлгісін ұстанудың негізгі аспектісі. Тарих бойы мұсылмандар өзге дін өкілдерімен тығыз қарым-қатынаста болып, ислам өркениетін дамытуда үлкен рөл атқарды. Бүгінгі күні мұсылмандар қоғамдағы өзгерістерге тек тұтынушы ретінде ғана емес, жаңашыл тұлғалар ретінде қарап, белсенді рөл атқаруға тиіс. Осы мақсаттарға жету үшін мұсылмандар басқа мәдениеттер мен өркениеттерден сабақ алып, жаңа идеялар мен тәжірибелерді біріктіруге дайын болуы қажет. Инновациялар мен технологияларды қабылдау, әлеуметтік әділеттілікке ұмтылу және білімді насихаттау бұл мұсылман қауымдарының дамуындағы шешуші бағыттар.
біздің институтымыз жастарды, зерттеушілерді және қоғам белсенділерін қолдай отырып, оларды этикалық, әлеуметтік және мәдени құндылықтарды жаңғыртуға шақырады. Бұл арқылы біз Пакистанда және бүкіл мұсылман әлемінде оң өзгерістер жасауға үлес қосаламыз. Исламның бейбітшілік, ынтымақтастық және өзара түсіністік негіздерін нығайту арқылы біз қоғамның әртүрлі аспектілерінде табыстарға жетеміз. Thank you, Mr. Мухаммед Мырза, уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге рахмет. Құрметті көрермен, бүгін біздер геосаясаттағы діннің рөлі мен маңызы жөнінде талқыладық. 24 кезе тарнасы әрдайым қосулы болсын.